Assalamu alaikum, hürmetli görürmenler, yürüyüşler, bağırlar. Bugün gümüne paydalı kengiz, paydalı kengizler arnasına hoş geldinizler. Bugün sizlerden bölüşüm gelgen akbarat, müna üyün proyektisi, birevge kadesine jarar degen oyda bölüşüp ötürmün. Kıstan aman çıksak iş alatın azamattar, azamatçalar bular. Саған бір осындай жақсы идеямен бөлісіп келіп отыр. Қалған жері, ұнамаған жерлерін өзіңіз толықтырып жібересіз. Жақсы ұсыныстарыңыз болса, комментарияда қалдырып кетіңіздер. Бұл үйдің жалпы көлемі 11 де 15 метр. Лайнер 15 метр ұзындығы. Мынау кіреберіс, прихожка. Прихожканың ені 2 де 9. Оң жағыңызда санузел. Санузел 1-де 6-да, 2-де 4 метр. Екінші есікте котельный, котел яғни. Ары қарай жүргенде холдың кіреберісіне тап боламыз. Мына жақта сол жағында кухня. Кухняның ұзындығы 5-те 5, ені 4-те 1. Сыртынан есептегенде міне одан ары қарай холл, холлдың ені 4-те 3, ені ұзындығы 6-да 1 метр. Холдан тікелей екі есік болады. Екі есікте сол жағында спальни, жатын бөлме. Жатын бөлменің ұзындығы 4 метр, ені 3-те 4 метр. Бірінші жатын бөлме. Қасындағы есікте зал. Залдың ұзындығы 6-да 6 метр, ені 4 метр. 24-25 квадраттай тек залдың өзі. Холдан оң жағында тағы да екі қатарынан екі есік бар, екі спальнидің, екі жатын бөлменің. Олардың ұзындығы 3-те 9, біреуінің ені 3-те 4 метр, екіншінің ені 3-те 3 метр. Мына көкпен тұрғандар терезе әрине. Залда екі терезе. Мына спальнилерде бір-бір терезеден. Холдан мен осындай планмен қалдырып едім. Егер үлкендеп өтуге болады, енді сосын жайында кухняда да үлкендеп терезе, полтора есе, бір есе жарым үлкендеп өтуге болады. Тағы да айта кететін нәрсе. Мына прихожка, прихожканың сол жағында киім шешуге арналған үлкен бір не бар, глухой стена дейміз ғой. Мысалы осындай жерде гардероб қоюға болады. Мына кішкентай шағын холдың прихожкасында да мына жағында үлкен сондай не бар, кең глухой стена. Бұл жерге банағы туалетный столик айнасы мен сондай қоюға өте тиімді. Санузел шағындау. Бірақ ішіне ваннасы да, басқасы да сыят. Зато бәрі бір жағында. Бұл проектінің бір кемшілігі кухнядан мына жаққа нені септикті бірге қатынастыру қиында болады әрине. Бірақ тап шешілместей мәселе емес. Тек елулік труба жүреді ғой, енді оны қиын зат емес, келтіруге болады. Алдында навес болады, ені 3-те 5 метр ұзындығы, сол үйдің ені мен бірдей. Бұл жерде как манағы не сияқты, қалай деп қазақшалап айтуға болады. Төбесі жабық, айналасын бітеуге де болады, бітемесе де болады. Төрт манағы опорный колонналарда бекітіледі деген ойда жасалынған. Осындай бір шағын тым кішкентай да емес үйдің проектісі осы. Ұнаватса комментарий қалдырып кетіңіздер. Бір толықтыратын мәселелер болса және жазып кетіңіздер. Келесі нелерде істе болсын, ол ұсыныстарыңызды жақсылықпен қабылдаймын. Бүгінше міне осы изучать етіп осы проектіні
Анаса, айтып кетерсиздер. Бүгүнчү осу сау саламатта болуңуз. Ойлаган арман тилектериңизге, максаттарыңызга жете бериңиздер.